ГПК официалнасы ұсынады. ЖБ студиясы ұсынады. Көгінде далам қандай кең едің, шаттық қосып көңілге өлең айтып келемін ай-хай. Дүние байлық менде жоқ, мендегі қулық сенде жоқ, ай-хай. Ақыл менен алдайтын мендей адам елде жоқ, ай-хай, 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 ай-хай. Мен саған қанша рет айтамын, асыққан шайтанның ісі деп. Ал біз сонда кім болғанымыз? Біз шайтан. Мен шайтанмын, сен шайтан. Мен тілімін, сен құлан. Жердің бәрін азғырып, Берекесін қашырдық, жақсы ойды бұздырып, жаман іске асырдық. жаман іске асырдық. Бірімізді біріміз Сыйламайтын біріміз. тыңдамайтын іріміз. Аха, мына екеуі қайдан жүр? Керемет шықты, ө? Өшір үніңді. Не болды? Ха? Ұйықтап жатқан шығар? Тілім өзі? Туы, түрін қараш, аштан өлген сияқты. Онда тірілтіп алайық. Қайтесің тірілтіп? Жата берсін. Кел бері. Түсіндің ба? Ес! Айбай! Ей, не болды саған? Неге тебесің? Өзің қой, құйрығымды бұл. Ол жағыла! Қаптырақ! Кеп! Қаптырма! Кеп! Бәрекелді! Қай жеңгенің менікі? Мынау не деп тұр? Кім бұл өзі? Қандай қырғын шайқас еді? Ей, неге тоқтап қалдыңдар? Ей, мынау жаңағы өліп жатқан адам ғой. Осы емес пе ортамызға от салған? Әссаған. Адамдарды азғыратын біз ба десек, қарапайым адам бізді қатырды ғой. Қарапайым несі? Әйгілі қу, алдаудан алдына жан салмаған, алдар көсем мен балам. Ой, дейттіген ай. Бізге де осындай жігіт керек емес пе? Алдар көсе? Аты да мықты екен. Сонымен не демексіңдер? Менен сендерге не пайда? Бұлай, пәлен деген жерде түген деген ауыл бар. Сол ауылға барып... Жоқ, мен ешқайда бармаймын. Өздерің бара беріңдер. Неге? Аш бала, тоқ бала мен ойнамай. Асқазаным ас көрмегенде 6 күн болды. Алдымен мені тамаққа тойдырыңдар. Тамаққа тойсам, барасың ба? Сөз жоқ, барам. Ой, ол жағын қатырамыз. Түлен? Ойбай қазан, ой қазан. Қасымызға. Кел қазан. 90 түрлі тамақ жоқ. Тоқатерін айтыңдар. Ой, маған сол 5 табақ, 5 бармақ, 5 бармақ, қазы қарта, қаз қарта, жау жая, 4 табаннан, 1 сабақ қымыз, 1 самаурын шай болса жетеді. 1 самаурын шай? Қалғаны керек емес. Айн момент. Сонымен
Түген деген ауылдың берекесі кіріп, ынтымағы жарасып тұр. Сондықтан Сол ауылға барып, адамдарын азғырып, араларына іріткі салып, берекесін қашырып, қызығына қарқ олайық. Мен ол ауылды білем. Бірақ оған жетем дегенше шаршап шалдық бітеміз ғой. Енді не істейміз? Аяу жүргенше бір-бірімізді арқалап барайық. дұрыс. Бірінші сен бізді арқалайсың, сосын біз сен арқалаймыз. Жоқ, оларың болмайды. Тоқта, қайда қашып барасың? Онда мен сендерге Шарик-Марик ойынын үйретейін. Шарик-Марик? Ол не бәле? Нағыз шайтандардың ойыны. Жеңілгенің бірінші арқалайсың. Ал шайтандар, қимылымды байқаңдар. Құлығымды асырам. Мына құртты жасырам. Әле кетті домалап. Міне кетті домалап. Қабыңдар шобалап. Қайда кетті домалап? Мен бірінші. Жоқ, мен бірінші. Мен. Жарайды, көрсетші таңдағаныңды. Мынау. Айттым ой таба алмайсың деп, құрт мына кеселің астында. Ал ұтылғандар. Шу. Кеттік. Барғанша бір өлең айтып берейін. Сол өлең біткенде менің кезегім келеді. Үйлеп жүр алдымда. Әллеулейлім, әллеулей, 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 әллеулейлім, әллеулем ой, әллеулейлім. Мына өлең қашан бітеді? Өлеңнің қайырмасына келді. Әллеулейлім, әллеулей, әллеулейлім, әллеулей, әллеулейлім, әллеулей. Ташасаң күленің кезегі келді. Бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулей. Ей, көше, сен бізді алдап соқтың. Бізді не, ақмақ дейсің бе? Оу, ренжіп қалдыңдар ма? Ауылға да жетіп қалып едік қой. Қазір сазайыңды береміз. Мұрныңды бет. Сүйегіңді шаш тастаймыз. Бер таяғыңды, көрейік өнеріңді. Екеуіңнің біреуге жабылғандарың жұрттан ұят болатын шығар. Күркенің ішіне кіріп төбелесейік. Бізге бәрібір, жүр кеттік. Ұят деген не? Не қыласың? Шайтандарда ұят болмайды. Покес! Көше, тоқта, сен бізді тағы да алдадың. Таяқтарымызды алмастырайық. Жарайды. Жеңілген күреске тоймайды. Бірақ мынау жер шаң болып кетті. Далаға шығып төбелесейік. Көбейгеннен не пайда? Бірліктер болмасын.
Зұлымдықты айла мен жеңе білуде өнер. Солай ма балалар? Бұл болсам да қаншама озбырлыққа бармадым, кедейге қолқа салмадым, тек сараңды алдадым. Ай-хай! Алдар көссе мен болам, шайтанды да алдағам. Ай-хай! Мені көрген шайтанның зәре-құты қалмаған. Ай-хай! Ай-хай! Әл-Ғиса, бұл оқиға рухы биік, ұлы дала төсінде дүниеге келген алып бала туралы болмақ. Қане көрейікші бізде. Өй, мына бала алыпқа ұқсамайды ғой өзі. Бәсі, біз іздеген сәби осында екен ғой. Қанеки. Өзім секілді палуан болайын деп тұр екен. Олай болса, сенің атың... Әке, сіз бедіңіз. Кешіріңіз, жол сіздік әрине. Бәрекелді. Атасы секілді палуан болайын деп тұр екен. Ендеше сенің атың Мұхан. Ала ғой, айналайын, үше ғой жарығым. Қарны ашып қалыпты. Ой, тағалып келейін. Үше ғой. Батырларда туған анадан, ақындарда туған анадан, батырдына баша қазақтың, келдім мәне ғажыптың, айналайын сендей балақтан. Тәңір берген көші бойында,
жетті ойында Білектіге басын имей Жауырыны жерге тимей Армандарға алда ұмтылар Күшіменен де, ісіменен де Көрсететін жігерін Қайратымен де, айбатымен де Қорғай білген туған елі Аңызға толы Бабалар жолы Ораны Аңызға толы Бабалар жолы Ораны Арада 2 жыл өтті. Өй, мыналар есейіп қалыпты ғой. Демек 3 жыл өткен. Бірақ бұл кезеңде айтарлықтай қызық болған жоқ. Міне, осы жастарында біраз қызықты оқиғалар болды. Ей, Мұқан, қорадағы қойларды өріске айдаңдар. Кеттік, Мұқан. Болсаңшы. Şu қошқарым. Мұқан, қаш! Бұл не? Мәссаған. Жүрсін, жүрсеңші. Жаттығуда қандай қиын болса, айқаста сондай жеңіл болады. Кел, Мұқан, ағаш аралаймыз. Мен ағаш жарамын. Әкел, мен көрейін. Сен сияқты күшім болса. Ал, қане, қызықты сәттерін көру үшін тездетіп өткізіп жіберейік. Кешіріңіздер, арада тағы да жылдар өтіп Мұқан ер жетті. Енді оның халық аузында жүрген ерекше ерліктеріне куә болайық. Енді не істейміз, Мұқан? Білмеймін. Ауыл әлі алыс. Ай, далада қасқырға жем болатын болдық ау. Көмектесіңдер! Ей, кім бар? Көмектесіңдер! Мұқан, сенімдісің бе?
sırtqa шығып біздің күшімізді көріңдер. Мұқан екеуміз шөпті де, аттарды да аман алып қалдық. Міне, көріңдер! Тфәй, тіл көзім тасқа. Баяғының батырларын көргендей болдым ау. Рахмет саған, Мұқан. Әрі қарай мен өзім барайын. Әкем көріп қойса, ұрсып жүрер. Жарайды, көмектескенде тұрған не бар? Ұрса қоймас. Мұқан, қайдасың? Мұқан, қайдасың? Мұқан, қайда жоғалып кеттің? Іздемеген жерім жоқ. Тыныштық ба? Тыныштық болса осылай сабылып іздейін бе? Сені Байекең сұрастырып жатыр. Не үшін? Байдың үлкен бұқасы өзендегі батпаққа батып шыға алмай жатыр екен. Бүкіл ауыл жабылып шығара алмады. Оның маған қатысы не? Сен ең қызығын сұрамадың ғой. Тағы не? Бұқаны шығарған адамға Байекең бір қошқар берем деді. Онда кеттік. Арқаптар! Қане тар мені! Арқаптар! Ал қане! Қар! Арқаптар! Ал, көрсет өнеріңді. Сен жөнінде көп естуші едім. Енді көзімен көріп тәнті болдым. Отардан қалаған қошқарыңды таңдап ал. Ал өзің ертеңнен бастап менің ат қосшым болуға қалайсың? Мен білмеймін. Мұқан келісті. Олай болса, ертең қалаға жолға шығасың. Екеуміз Мұқанды қалай суырып алдық, я Мұқан? Енді қошқар бізді таңдап алайық. Иснай, не де болса бір тоятын болдық. Бақ шіркіннің дәмін сынай. Өй, Мұқан, мұның не? Расында да дәмді екен. Жарайды, кішінап ал, ертең қалаға жүреміз. Байекеңнің жұмысын бітірдік. Енді ауылға қайту керек. Мұқан, қалаға күнде келе бермейміз ғой. Сәл-пәл аралап көрейікші. Әне, анда бір қызық болып жатыр. Жүрсеңші. Көрген дарманда, көрмеген дарманда. Цирк, көрген дарманда, көрмеген дарманда. Әлемге әйгілі сиқыршылар, балуандар мен аттың құлағында ойнайтын шабандоздар, клоундар мен сүйегі жоқ гимнастика шеберлері. Келіңіздер, көріңіздер. Циркке қош келдіңіздер. Естідің бе? Балуандар өнер көрсетеді дейді. Балуандар? Оған ақшамыз болмай тұр ғой. Бір мәнісі болар. Көзімізді қиығымен болса да көрейікті. Мына жерден ештеңе көріп жарытпаспыз. Бір жолын табылды. Келесі тамашалайтындарыңыз орасан зор қара күштің иесі, Сібірдің қоңыр аюы Иван балуанның өнері. Қарсы алыңыздар.
менде бір ой бар. Жүр кеттік. Аю десе дегенде ақ екен. Ақ шіркін күшін-ай. Мен қысылып қалдым, Мұқан, көмектес. Кеттік. Қалай екен? Сібірдің аюы көңілдеріңізден шықты ма? Я, мықты екен, керемет. Ал мұнда бір жылқының ақшасы бар. Олай болса, осы ақшаны кез келгеніңіз ала аласыздар. Тек бір ғана шарт бар. Сібірдің аюын кім жығып, қара маскасын шешсе, сол алады. Қане, кім шығады? Бәрекелді. Қане, қара маскамен қайсың шығасыңдар? Алға. Мына жігіт. Не істеу керек? Олай болса, Сібірдің аюымен күрес басталды. Қошемет! Күресу керек бе? Қазақтардан арғасқан жігіттер бар. Құдайға шүкір. Жарайсың, Қазақ! Бәрекелді! Алға, Қазақ! Міне жеңімпаз! Қазақтың қарапайым жігіті қара масканы шешті. Қошемет! Шарт бойынша ақша саған беріледі. Я, біз біргеміз. Әкеліңіз ақшаны. Сәлеметсіздер ме, мырзалар? Мен осындағы күрес қауымдастығының өкілімін. Мұқан деген сіз бе? Мен? Сізде табиғат берген күш, ерекше дарын бар секілді. Мұндай күшпен сіз мына далада емес, қалада, яғни үлкен кілемде өнер көрсеткеніңіз дұрыс. Қаласаңыз, мен сізді қарамағыма алайын. Мен ойланып көрейін. Сонда күрескен үшін ақша бересіздер ме? Әрине алады, және де аз емес. Онда біз келістік. Олай болса... Қалай, қайда, қашан, кімге, немен барамыз? Жақсы, 10 күннен соң осында жолығамыз. Мен асыға күтемін. Сау болыңыздар. Көрдің бе, Мұқан? Менімен жүрсең, қор болмайсың. Бұл да басыңа қонған бақ шығар. Үлкендердің көзіне түскенің дұрыс болған. Әке, олай болса батаңызды беріңіз. Есіңде болсын, Мұқан. Күш білекте ғана болмайды. Үлкен күш жүректен шығады. Сондықтан жүрегіңді тыңда. Жортқанда жолың болсын. Қыдыр алейкумассалам шылауыңда болсын. Аумин. Аумин. Уайымдамаңыздар, өзім бас көз болам. Мәне осылай, Мұқан әлемдегі ең беделді жарыстарға қатысып,
ең мықты деген балуандарды жеңеді. Содан соң оған Қажы атағы беріліп, Қажымұқан атанады. Қажымұқанның атағы қазақ даласынан ары асып, бүкіл әлемге дүркірейді. Ей, мен осы көп сөйлеп кеткен жоқпын ба? Қой, одан да Қажымұқанның ерекше айқастарының бірін көрейік. Мен Жапон балуаны Саракики. Жарысқа қатысқандардың бәрін талқандаймын. Бір ғана шартым бар. Күрес джиу-джитсу әдісімен өтетін болса. Қане, кім бар? Кілемге кім шығады менімен? Қане мырзалар, Жапонның балуаны Саракикимен белдесуге шынымен ешкім шықпайды ма? Есіңде болсын, Мұқан. Күш білекке ғана болмайды. Үлкен күш жүректен шығады. Қане көңілдірек, кім шығады? Олай болса, бүгінгі жарыстың чемпионы деп Жапон балуаны. Жаным арымның садақасы. Нар тәуекел. Мен шығамын. Қане, келесі батырымыз кім екен? Қарсы алыңыздар. Қазақ даласының балуаны Мұқан мырза. Дуғол шапалақ! Аха! Мына қазақтың жүрегі бар екен. Қане, қолдап қояйық! Бастаңыздар! Қазақ! Намысты қолдан берме, Мұқан! Қазақ еш қашан берілмейді. Біздің ауылдың құтырған иттерінің үнін бұлай өшіреді. Бұл менің досым! Біз жеңдік! 1941 жылы Ұлы Отан соғысы басталған кезде 70-тен асқан қарт Қажымұқан қанша қиын болса да ел аралап өнер көрсетіп, халықтың рухын көтеріп, қуаныш сыйлаумен болды. Өнер көрсетуден түскен ақшаға ол әскери ұшақ жасатып, майданға берді. Сол үшін Сталиннен алғыс хат алды. Қажымұқан атамыздың жеңістері ұрпағымыздың рухын мәңгілікке асқақтата беретініне сенімдіміз. Сендер де бүкіл әлем таныған Қажымұқандай балуан аталарыңды әрқашанда мақтан тұтып. ГПК Official арнасын көргендеріңізге көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.